Ресей нарында жұмыс істеп келген әлемдік деңгейдегі турагенттіктер елімізге ағыла бастады. Бірқатары Ақтау қаласын көздеп отыр. Тек бұйылдың өзінде Маңғыстау облысына мыңдаған кувейт саяхаттап келмек. Осы ретте өңірге кувейтпен қатар Германия және Ираннан да тікелей әуе рейстері ашылмақ. Ал қалтасы қалың туристерді қабылдауға өңірдің әлеуеті жете ме? Аймақтағы туризмге қатысты соңғы жаңалықтар мен проблемаларды әріптесім Тойгүл Нұржанқызы жіп кетізді. Қазақстан 74 елдің азаматтарын визасыз режимде қабылдай алады. Ақтауда бас қосқан халықаралық туристік агенттік басшыларын қызықтырып отырғаны да осы. Мәселен, Savakh Travelers Kuwait туристік компаниясы биылдың өзінде Каспий жағалауына мыңға жуық отандасын әкелуге әзір. Өйткені агенттіктің Ресейдегі табысты жұмысы санкцияға байланысты тұралап қалған. Енді кувейттіктердің Қазақстанға визасыз кіре алатындығын ескеріп, елімізге көз тігіп отыр. Біз осыған дейін Ресейде ұзақ жыл жұмыс істегенбіз, бірақ қазір ол елдегі туристер үшін қолайсыздау жағдай салдарынан Қазақстан нарығына шыққалы отырмыз. Жалпы бүгін Ақтауды және мұндағы демалыс орындарын аралап жүрміз. Қазақстанда демалу кувейттіктерге өте арзанға түскелі тұр. Оның үстіне жақында кувейттен Ақтауға тіке әуе рейс ашылғалы жатыр. Ақтаудың туристік әлеуетін арттыру үшін Германия мен Иранға да тікелей әуе рейстер ашылмақ. Жергілікті билік өкілдері мен жетекші әуе компания басшылары Түркия, Грузия, Біріккен Араб әмірліктеріне чартерлік рейстерді көбейтуді де көздеп отыр. Для того, чтобы над ними поработать. Бізбен тығыз жұмыс жасайтын Түркия елінің туристік операторлары Ақтау мен Германия арасына тіке әуе рейсін ашуды ұсынып отыр. Германиядан Алматы және Нұр-Сұлтан қалаларына емес, нақты Ақтау қаласына тіке рейс қалыптастыру жергілікті туризмнің дамуына үлкен сеп болады деп сендіріп отыр. Маңғыстаудағы жұмыс сапарымнан кейін министрлікте әріптестеріммен осы ұсынысты жүзеге асыру үшін бар күш-жігерімді салып кіріспекпін. Маңғыстау билігі алдағы 2 жылда туристер санын 400 мыңға жеткізбек. Айтпақшы, туризмге жауапты мекеме жаңадан ашылған демалыс орындарының заң талаптарына сай жұмыс істеуін қадағалау басқарма құзыретіне кірмейді деп қазірден басын алып қашып отыр. Осы ретте экология туралы заңды елемеген шаһардағы атышулы қонақ үйге әрең сөзін өткізіп отырған жергілікті билік жағдайды мүлдем уыстан шығарып алмай ма деген сауал бас ашық күйінде қалып отыр. Тойгүл Нұржанқызы, Мұхаммед Шыткам, Атамекен Бизнес, Маңғыстаудан.